тастауға тура келеді. Ол без жоқ негізінде 7 жас, 13 жас аралығында жұқтырып кетеді ол нормада. Ол үшін мұрын ашық тұру керек, мұрнынан жақсы демалып тұру керек, мұрында кетіп тұрған мұрнында астен болса да сүңгіріп тұру керек, қатты сүңгіле беруге болмайды. Мұрынды тарта бермеу керек, жоғарыға қарап, ана безге қарап жабыса бермеу керек. Сонда ол аденоидтан кетеді. Жаңа мұрындағы шыққан затты көрдіңіз бе? Ол мұрнынан бұл толық демалмағанның себебі ауыздан демалса, уже ангинасынан шығарып жібереді ол. Ангинасынан шығып кете береді. Сол мұрнынан толық демалмағандығы сол. Мұрын негізі фильтр вазифаны атқарып тұрады. Мұрындан фильтрленбей ауызға кеткен микробтың барлығы ангинасын шығарып жібереді. Уақыттың өтуімен бронхиттін шығарып жібереді. Негізі мұрын ашық тұру керек та, мұрынның вазифасы көп организмде. Ол сіз енді алдын грипп болды деп, одан алдын ауырған бұл. Қашаннан бері ауырды? Сол жаңағы шығып жатқан затты көрдіңіз бе? Құп жарық жасыл болып кеткен. Уақыттың өтуімен иіс шығарып жібереді, ол неприятный зат шығарады да ол. Кейін ол қасында отырған адамдар уже неғып бастайды, мұрнынан келіп тұрған иісте. Ашылды ма мұрның? Иә, жақсы демалдың ба? Алдырмаймын дей берсең құры. Не дәрі бар үйде? Болмайды, болмайды. Суық дегенде тауысты. Yaxshi, бүгін көрейік.